Жылдам хабарнама. Қазақстандықтар үшін жаман жаңалық. Сәлеметсіздер ме, достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, онда арнамыздағы подписация және де бір ғана лайк түймесін баса кетіңіз. Дәріге де сенім қалмадыз. Қазақстанда цифтраксон антибиотигін 18 адам қайтыс болды деп хабарлайды. ССВ ел бұл жағдайды түсініктеме бермеді. Әлеуметтік желілерде Қазақстанда Алматы қаласында цифтраксон антибиотигінен 18 адам қайтыс болды деген хабар тарады. Ал елдің денсаулықты сақтау министрлігі бұл ақпаратты жоққа шығарды. Цифтраксонға көңілсіз реакциялар болған жағдайда науқастың өлімен аяқталатын жағдайлар тіркелген жоқ. Мұндай шағымдар Қазақ ССВ медициналық және фармацевтикалық бақылау комитеті және оның Алматы қаласы бойынша аумақтық бөліміне түскен жоқ делінген министрлік хабарнамасында. Ақпаратты цифтраксон антибиотик, ол сепсис, менингит, түрлі инфекциялар, пневмония және көп сияқты ауруларда емдеуде қолданылады. Бұл препарат Қазақстанда лицензияланған және барлық дәріханаларда сатылады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.